Шығыс Қазақстанда алғашқы қар жауды. Сәлеметсіздер ме қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлем және қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астына бірден лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз қабатулан қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы сөзді жалғастырамыз. Ендеше біз бастадық. Шығыс Қазақстанда алғашқы қар жауды. Шығыс Қазақстан облысында биыл алғашқы қар ерте түсті деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Шығыс Қазақстандағы мұзтау үшіні алғашқы қар жауды. Соңғы 10 жыл көлемінде қалдың осыншама жауы алғаш рет. Бірақ қар тез еріп кетті дейді Көккөл сарқырамасының түбінде орналасқан лагерь жетекшісі. Оның айтуынша, бұл күні түнде күн суық атқан жоқ. Басқа да жаңалықтарды біліңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен, сау сәлеметте болыңыздар.